Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен апта басы дүйсенбігеген жаналықтардың тізіммен таныс болыңыздар. Қаңғыбастар Сатыбалдин көшесіндегі үйдің ауласын тұрақты орынға айналдырған. Шыдамы таусылған тұрғындар ауладағы өрескелдікке наразылық танытуда. Тамыз айын алғашқы жексенбісі көлік қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күнге орай Сұрыптау ауданындағы темір жолшыларының мәдениет үйінде салтанатты кеш ұйымдастырылды. Футболдан ел чемпионатының 22-ші турында кеншілер ұжымы жеңіске жетті. Шахтер және Астана командалар арасындағы ойын 2-0 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Қаңғыбастар Сатыбалдин көшесіндегі үйді тұрақты орынға айналдырған. Үйдің ауласы үнемі лай, батпақ болып жатады. Үйсіз-күйсіз жандар айналаны лас қоқысқа толтырып, жағымсыз иіс маңайды алып кеткен. Көше тұрғындары баспаналарындағы өрескелдікке наразылық танытуда. Қаңғыбастар Сатыбалдин көшесіндегі 29-ші үйді жайлаған. Тұрғындардың айтуынша кезбелер күндіз болмайды. Олар түнде жиналып, алкогольді ішімдік ішіп, шулап көпшілікке маза бермейді екен. Туалет развели, вот как перестал магазин работать. Дүкен бұзылған соң бұл жер дәретханаға айналды. Қаңғыбастар жататында тамақ ішетінде дәретханасы да осы бірақ орын. Олар ойларына келген жасап жатса да қой дейтін ешкім жоқ. Жергілікті халық ауланың әрдайым лай батпақ болып жатқанына да шағымдануда. Ауладағы күл қоқыс 5 жыл бұрын осы көшедегі дүкен жабылғаннан басталған. Одан кейін дүкеннің қожайыны бірде-бір рет төбе көрсетпеген. Тіптен құбыр жөндеушілер жертөленің ішіне су толғанда да кілті болмағандықтан ішіне кіре алмаған. Тұрғындар мен пәтер иелері кооперативіндегілер жабық есікке ескерту жазып қалдырғанмен де ешкім хабарласпаған. КСК объявление вешала. Міне мына жерге пәтер иелері корпоративтік хабарлама іліп қойған. Өткен жылы жер төлі суға толғанда. Алайда дүкен қожайынынан хабар жоқ, білмейміз. Бұл жерге қаңғыбастар кемінде 2-3 келеді. Анда-санда келіп тұратын қонақтары да бар. Біреуі осы жерде үнемі жүреді. Аулада кір төсеніш, киімдер, пакет, сынған шөлмектер айлап шашылып жатады. Бұл жерден өткендер қолқанаға бар сасық иістен мұрнын жауып өтеді. Алайда одан да пайда жоқ. Мүңкіген иіс айналаны алып кетеді. Үйсіз жандар түнде достарын жинап алып, айқайлап көшені бастарына көтереді. Олар тәртіп сақтау, ұялу дегенді де білмейді. Кейде үйсіз жандар өзара төбелесіп дауласып та жатады. Дегенмен полиция келіп, бірде-бір рет жағдайды білмеген. Бейімде орталығының мамандары тиісті орында бүгін түнде барып көретін болды. Жағдайды анықтаған соң арнамызға жауап береміз деп отыр. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тамыз айын алғашқы жексенбісі көлік қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күнге орай Сұрыптау ауданындағы темір жолшылардың мәдениет үйінде салтанатты кеш ұйымдастырылды. Мереке аясында жол шеберлеріне арнайы медальдар мен құрмет грамоталар табысталды. Толығырақ тілші бейне материалында. Көлік саласында қызмет етіп жатқандарға бүгін ерекше ықылас ілтипат көрсетілді. Арнайы медальдар, құрмет грамоталар, шоқ-шоқ гүлдер, бағалы сыйлықтар, мұның барлығы елеулі еңбек етіп келе жатқандарға табысталды. Осындай марапатқа ие болғандардың бірі Бақтыбай Тәукеұлы. Жол қатынастар ісінің ардагері аталмыш кәсіпте 1975 жылдан бастап еңбек етіп келе жатқандығын айтады. Бүгінде өз еңбегінің арқасында Бақтыбай Тәукеұлы үздік темір жолшы деген атаққа ие болды. Мен енді бүгін мынау темір жол күні мен бәрін темір жолшыларды құттықтаймын. Сол енді бүгін маған мынау ең үлкен үздік темір жолшы деген атақ берейін деп отыр. Соған көп-көп рахмет. Мерекеге жиналған халықтың қарасы қалың. Еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін осында. Себебі бұл күн темір жолшы мамандардың мерекесі, яғни ұрпақтан ұрпаққа беріліп келе жатқан кәсіп. Мәдениет үйінің алдына құрылған күйгіз үйлер осы мерекеге сән беріп тұрды. Осы айтулы мерекеде қол күресі, кіртасын көтеру, шахмат сынды ойын түрлерінен жарыс өтті. Көлік қызметкерлерінің кәсіби мерекесімен құттықтауға келгендердің қатарында Октябрь ауданының әкімі де бар. Теміржол қызметкерлерінің күніне арнап Ержан Оралұлы жүрек жарды тілегін жеткізді. Құрметті қонақтар, ардагерлер, Қазақстан темір жолының еңбекшілері, сіздерді бүгінгі кәсіби мерекемен құттықтаймын. Қажырлы еңбектеріңіз бен ерлік істеріңіз темір жол саласында елеулі орын алады. Бұл біздің Қарағанды аймағының инфрақұрылымын, экономикасын дамытуға үлкен әсер етеді. Осы рельстің шеберлеріне арнап арнайы мерекелік концерт ұйымдастырылған. Құттықтауға келген өнерпаздардың өнері мен әншілердің әні мен бишілердің биіне халық тәнті болды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қараған телеарнасы.
Бірақ темір жолшылар күні қайғылы оқиғасыз өтпеді. Қарағандының Сұрыптау елді мекенде бір адам пойыздың астына түсіп, мерт болды. Марқұмның аты жөні әлі нақты анықталған жоқ. Тек әзірге азаматтың жасы 25-30 аралығында болу мүмкін деген ақпарат бар. Оқыс оқиға таңғы сағат 4:45-те жұмысшы ауылының негізгі темір жолдарында болыпты. Алдын ала мәліметтерге сай, ер азамат жолды тыйым салынған жерден кесіп өтпек болған екен. Қазір істің мән-жайы анықталып жатыр. Дәрігерлер шойын жолдың астында қалған адам есіне келмей қайтыс болғандығын айтады. Был сбит мужчина азиатской национальности. Жасы шамамен 25-30 аралығында азамат жедел жәрдем келгенше қайтыс болып кетті. Алған жарақаттары өте ауыр болды. Қазір кезде оның кім екендігі әлі анықталған жоқ. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Абайланыз, ашулы кондуктор. Жолаушы тасымалдайтын көлік жүргізушілеріне соңғы кезде шағым көп түсуде. Дөрек сөзден бөлек 014 бағыттағы қоғамдық көліктің кондукторы темекі шегіп, ал жүргізушісі жолда өтіп бара жатқан әжейді қағып кете жаздаған. Бұл жолы ереже бұзған автопарктың жұмыскерлері жұмыстан шығарылды. Өйтет бабушку не збили? Она успела назад отойти. Бұл бейне жазба бірнеше минуттың ішінде бірнеше мың адам қарап шыққан. 014 автобус жолаушыларының бірі кондуктор мен жүргізушінің телефон камерасына түсіруде. Жүргізуші кестесінен қалып бара жатқанынан болса керек, бас жыламдыққа басып, жаяуды қалып кете жаздаған. Жолаушылардың шыдамы көліктің қатты тоқтағанынан бір жасар баланың алдыңғы орындыққа соғылғанда таусылды. Жүргізушіге айтылған ескертулердің арты ұрыс керіске айналды. Дөрекі кондуктордың бұл қылығы жайлы қалалық әкімдіктегілер біле салысымен қоғамдық тәртіп бұзғандар міндетті түрде тиісті жазаға тартылатынына сендірді. По данному видео по поручению акима было проведено служебное расследование и руководством автопарка было принято решение расторгнуть договор с данным водителем и кондуктором. В настоящее время уже водители и кондуктор не работают. Қоғамдық көлік жүргізушілерінің бір-бірімен жарысып, жол ережелерін бұзуы, сондай-ақ кондукторлардың дөрекілігі күн сайын қайталанып жататын жағдай. Мәселен, осыдан бірнеше ай бұрын автобус кондукторы мектеп оқушысын жол ақысының жарты бағасын төлегені үшін соққыға алды. Автопарк жетекшілері сол кезде осында оқиға екінші рет қайталанбасын деп, дөрекі жұмыскерді жұмыстан босатыпты. Ал осыдан 2 күн бұрын жұқпалы аурулар емханасына түскен зейнеткерде сібір жарасы анықталмады. Бүгін бұл туралы денсаулық сақтау басқармасының дәрігерлері ресми мәлімдеді. Дегенмен Бұқар Жырау ауданы Ғабиден Мұстафин ауылының тумасы әлі оқшауланған бөлмеде жатыр. Өйткені сақтықта қорлық жоқ деген ақ халаттылар бактериялық сараптаманың қорытындысы келмейінше қарияны бокстан шығара алмаймыз деп отыр. Ал зейнеткер ауруханаға түскенде жасалған алғашқы сараптама қорытындысынан сібір жарасының белгілері байқалмапты. 72 жастағы тұрғыннан скринингтік тексеріске келгенде дәрігерлер бөртпе мен қолынан жара анықтаған еді. Еске сала кетейік, осыдан бір ай бұрын Еркіндік ауылынан сібір жарасының ошағы шыққан болатын. Кесірінен 8 адам емханаға түсіп, тағы 2 адам кеселден көз жұмды. Сұрағанда дәрігерлер бұл науқас мал сою процесінде қатысқан деп айтқан. Бірден дәрігерлер облыстық инфекциялық ауруханаға жіберді. Алғашқы сараптама бойынша бұл аурудың жоқ екені анықталды. Бірақ соңғы нәтиже бактериялық тексерістен ғана белгілі болады. Қазір науқас дәрігерлердің қатаң қадағалауында. Ал Қарағандыда 10 килограмм көлеміндегі есірткі тасымалдағаны үшін 52 жастағы азамат сотталды. Комо Асепян 4 жыл 8 айға бас бостандығынан айырылып қана қоймай, айыпталушының мүлкі де тәркіленетін болды. Ірі көлемдегі есірткі Қазақстанға Тәжікстаннан әкелінген. Тергеу мәліметтеріне сай, айыпталушы Тәжікстанның сыбайластары жеткізген героинді тамыздың 12-сі күні Теміртау қаласының маңында күтіп алған екен. Асепянның есірткі заттарын Нұра ауданы Киев елді мекенінің бұрылысындағы жол жиегінде жасырып кеткенін тәртіп сақшылары анықтайды. Есірткіні сатып алушы рөлін сомдаған полицейлер күдіктіні оқиға орнында қолға түсірген.
и назначить ему по этой статье наказание сроком 4 года 8 месяцев лишения свободы с конфискацией имущества, с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима, меру пресечения до вступления приговора в законную силу оставить без изменения в виде ареста, срок наказания исчислять с момента задержания с 13 апреля 2016 года. Процессуальные издержки, затраченные на проведение судебных экспертиз на общую сумму 421 501 тенге, взыскать с осипян. Өмірінің 4 жыл 8 айын түрмеде өткізетін айыпталушы жазасын толық мойындады. Бірақ бүгін Асепянға соңғы сөз айтуға мүмкіндік берілмеді. Ал судья қылмыстық істе бірқатар қате жіберген полиция қызметкерлеріне де қатысты үкім шығарды. Сонымен бірге Алимира Таныбаева оқиғаға қатысы бар адамдардың әлі толық ұсталмағандығы мәлімдеді. Әзірге олардың саны беймәлім дейді. Ал шығарылған сот шешімі заңды күшіне әлі енген жоқ. Ал Теміртау қаласының тұрғыны металлургтер шаһарындағы субұрқақтардың форсункаларын ұрлаған. Ұрланған 110 дана металл өнімін азамат ақшаға өткізбекке ниеттенген. Аталған ұрлық фактісін ашу үшін Теміртау қалалық ішкі істер бөлімінің басшылығымен жедел топ құрылды. Форсункалардың қоладан жасалуына байланысты полиция қызметкерлері мен барлық түсті металл қабылдау пункттері тексерілді. Жедел іздестіру шаралары кезінде Теміртау қалалық ішкі істер бөлімінің криминалдық полиция қызметкерлері мен қаладағы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бірінде слесар болып жұмыс істейтін азамат анықталды. Ұсталған 27 жастағы Теміртау қаласының тұрғыны мойында көрсетпей белгілерін беріп, шілде айының 20-сы мен 25-сі аралығында қаладағы субұрқақтардан қола форсункаларды ұрлағандығы туралы мойындады. Келтірілген шығын көлемі анықталуда. Ұсталған азамат уақытша қамау изоляторына қамалып, оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 2-ші тармағы ұрлық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Ал шаһарымыздағы каскад алаңындағы субұрқақ жөнделіп іске қосылды. Қалалық саябақтар мен ауылдарды бақылау басқармасы субұрқақты жөндеу жұмысы жаз айының басынан бері жоспарланғандығын айтады. Дегенмен жұмысшыларға толассыз жауған жаңбыр кедергі жасаған. Өткен демалыс күні субұрқақ іске қосылды. Жөндеу жұмысы барысында субұрқақтың барлық шамдары жаңартылды. Жалпы саны 90 электр шамы ауыстырылды. 100 жаңа форсунка мен 20 су сору құрылғысы орнатылды. Сонымен қатар жаңа суағарлар да қойылды. Субұрқақтың жөндеу жұмысына қалалық әкімдік 12 миллион теңге жұмсаған. Жазбай істеген жоқ, сол өкінішке қарай бір мәселе проблема болған шығар. Бірақ қазір әдемі көркемді балалармен демалып жүрміз. Жаңбыр жоқ күндері күністік кезінде фонтан істеу керек. Міндетті түрде. Ол енді дұрыс емес. Жаз бойы осы жұмыс істемеген осыны қолға алу керек, жұмыс істету керек бұны. Жаңалықтарымыздың соңында жағымды ақпарат. Футболдан ел чемпионатының 22-ші турында кеншілер ұжымы жеңіске жетті. Шахтер және Астана командаларының арасындағы ойын 2-0 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Бұл қарағандылық команданың жаңа бапкері Алексей Ерёменконың басшылығымен жеткен алғашқы жеңістері. Шахтер командасы жаңа бапкерлерінің басшылығымен өткізген ойындарын жеңіспен аяқтап, жанкүйерлерін бір қуантты. Осы ойынға жиналған халықтың қарасы қалым болды. Ел орталық команда ойынның алғашқы минуттарынан қарымта шабуыл жасағанмен де нәтижесіз болды. Ойынның бірінші бөлімінде екі команда ойыншылары да есеп аша алмады. Бірнеше минуттық үзілістен соң кеншілер командасы тиімді шабуыл жасап, ойынның екінші бөлімінің 61-ші минутында Никола Васильевич Астана командасының қақпасына доп соғып есеп ашты. Сегодня видели хорошую команду против нас. Бүгінгі ойында біріншіден мен команда ойыншыларына рахмет айтамын. Кездесу оңайға соқпады. Қарсыластарымыз мықты болды, бірақ сонда да біздің ойыншылар жеңіске жетті. Олар шабуылда да, қорғаныста да жақсы ойнады. Мен ойымша біз болашақта осындай жақсы нәтиже көрсетеміз. Ел ордалық команда жеңісті қолдан жібермеуге тырысып бақты. Бірнеше қарымта шабуылдар ұйымдастырды. Нәтижесінде Астана командасының ойыншылары гол соқты. Бірақ ол ереже бұзылған соң соғылған деп есепке алынбады. Ойынның соңғы минуттарында кеншілер командасының ойыншысы Евгений Горячий Ненада Эрич қорғап тұрған қақпаға дәлдеп соққы жасап, осы ойындағы екінші голдың авторы атанды. Осылайша Шахтер командасы ел чемпионатының 22-ші турында 2-0 есебімен жеңіске жетті. Сегодня у нас тоже были и алдымен кеншілер командасын жеңісімен құттықтаймын. Бүгінгі ойында қарсылас команда жақсы ойын өрнегін көрсетті деп ойлаймын. Олар жақсы дайындықпен күшті комбинацияда ойнады. Бүгінгі жеңіліс бізге әрине жаман.
Шахтер командасы осылай жел чемпионатында 5-ші жеңісіне қол жеткізіп, 21 ұпаймен турнирлік кестеде 10-ші орынға орын аласты. Ал Астана ойыншылары үшін бұл 3-ші жеңіліс. Дегенмен ел орталық команда сол қалпы 53 ұпаймен турнирлік кестеде топ бастап тұр. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.